Сәлем достар, бүгін қашықтан үйде отырып ЕЦК-ны қалай алу керек, сол туралы видео. Бұл жерде енді біз егов сайтына кіріп аламыз. Соның басты бетінде мына жерде көрдіңіздер, басты беті, осы жерде сервисі деген бөлім бар. Осылай түсе берген кезде получение ЕЦП удаленно деген батырма бар. Осыған басып кіреміз. Ары қарай бұл жерде екі пункт бар, соның біріншісін таңдаймыз. Получение ЕЦП удаленно дегенді. Ары қарай заказать услугу онлайн деп батырманы басамыз. Кішкене күте тұрамыз. Міне бірінші қадам бізде физический лицо деп таңдап аламыз. Өзіміздің иемізді тереміз мына жерде. Жалпы кімге алып жатсыздар, сол адамның иеңізді тересіздер. Осыдан кейін удостоверение личности таңдаймыз. Одан кейін перейти к получению ЕЦП деп батырманы басамыз. Өз нөмірімізді тереміз. Яғни өзіңізге алып жатсаңыз, өз нөміріңізді тересіз, получить код деп басамыз. Енді телефоныңызға жаңағы нөмірге SMS код келеді, соны күтеміз де осы жерге тереміз. Достар, осы жерде енді ЕЦП-ны біреуге алып жатқан кезде, осылай камераны жауып тастаймыз да, QR-код арқылы ссылкамен жіберіп фотоға түсіргіземіз. Ал егер өзімізге алып жатқан кезде, мына жерде камераны разрешиттеу керек болады. Бұл жерде менде разрешить етіледі. Қазір қайтадан кіру керек болады, обновить етіп. Міне қайтадан онда нөмірім теру керек болады. Камераны ашпай ұмытып кетіппін. Осы жерге нөмірімді теріп, қазір қайтадан SMS код келеді, жаңағыдай тура күтеміз. Енді камера ашылғалы жатыр қазір, иә. Енді камерада мені көріп тұрғандай начать деп кнопканы басып, осылай видео фотоға түсіп аламын. Қабылдадым. Енді ары қарай міне, егер де осындай бөлім ашылып қалса, осылай бет ашылса, онда ештеңе етпейді. Қайтадан арт жаққа жүреміз. Жаңағы алдыңғы бетке барамыз. Заказать услугу онлайн деп қайтадан басамыз. Осы жерге бізге қайтадан келеді. Енді физический лицо деген жерге өз иемізді тереміз, отправить запрос деп қайтадан басамыз. Удостоверение личности таңдаймыз. Перейти к получению деген кезде уже бізге керек бет шығады. Осы жерде разрешить деген батырманы басамыз. Осындай бет түседі. Осы жерге галочканы қойып подтвердить дейміз. Выбрать хранилище и подать заявку деп басамыз. Енді бізге ЕЦП-ны қайда сақтаймыз, соны таңдау керек болады осы жерден. Мысалы, мен рабочий столға сақтаймын қазір. Осы жерге папка жасап алдым. Биыл алып жатқан ЕЦП 2024 деп өзіме белгілеп ат қойып алдым. Енді осы папканы таңдап подтвердить деп басамын. Кішкене күтеміз. Ары қарай міне обновить деген батырманы басамыз. Одан кейін загрузить сертификаты. Осы жерде өзімізге пароль құрып аламыз. Парольді есте сақтайтындай бір оңай пароль қойған дұрыс болады. Подтверждение пароль деген жерге жаңағы паролімізді қайтадан қайталаймыз. Тура дәл сондай қылып. Одан подтвердить деп басамыз. Бәрі дұрыс болса, ары қарай жүреміз. Міне енді сертификат жүктелді. Жаңағы рабочий столыма барып көрсетейін. Міне жаңағы папкам ЕЦП 2024. Міне қазір биыл осындай бір кілт. Яғни авторизацияға да, қол қоюға да арналған бір кілт. Назарларыңызға рахмет. Пайдалы ақпарат болды деп ойлаймын. Менің видеома лайк,
комментарий жазуды ұмытпаңыздар.